үздік, ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін шындыққа көз жеткізіп, судан қорғалған дронды тексеріп көреміз. Пассивті полиграф. АҚШ ғалымдары өтірікті бейне таспа арқылы анықтайтын технология әзірледі. Суға батпайтын дрон. Алғалдан барынша қорғалған аппараттардың үшінші буыны таныстырылды. Алданып қалмас үшін сақ болу керек сияқты. Немесе өтірікті дөп басып анықтайтын арнайы құрал қолдану керек. Бірақ соңғы жағдайда тілдесіп тұрған адамға арнайы датчик кигізбеске болмайды. Ендеше ыңғайсыз жағдайда қаласыз. Айтпақшы мамандар пассивті полиграф деген технология әзірлепті. Енді оның артықшылықтарын тарқатып айтып берейік. Сырттай қарағанда бұл кәдімгі телевизиялық сұхбатқа ұқсайды. Бір адам сұрақ қойып отырса, екіншісі жауап беріп жатыр. Барлығы камераға түсірілуде. Негізінен бұл жерде адамның пейілі тексеріледі. Silver Logic Labs компаниясының өнертабысында арнайы бағдарлама мен бейне таспа қолданылады. Датчик деген атымен жоқ. Адамға бекітілген сымды да көрмейсіз. Сол себептен бұлар технология пассивті полиграф деп аталып кетті. Сұхбат жүргізу кәдімгі детектордағыдай. Алдымен жауабы белгілі бірнеше сұрақ қойылады. Ол адамның эмоционалды реакциясы мен сол уақыттағы жай күйін анықтау үшін қажет. Кейін оператор негізгі сұрақтарға көшеді. Жауап видео сигнал негізінде сол жерде немесе сұхбаттан кейін өңделуі мүмкін. Оны сұхбаттасушы өзі таңдайды. Бейнетаспа компьютерге көшіріледі. Бағдарлама үшін бұл күрделі шаруа. Респонденттің жауабын саралау үшін квантты математикалық тәсіл қолданылады. Қызығы сол технология бастапқыда көңіл көтеру индустриясына арнай жасалған екен. Оның көмегімен түрлі телевизиялық шоу мен сериалдарға қатысты көрерменнің реакциясын білуге тырысыпты. Кейін құрастырушылар пассивті полиграфты басқа да салада қолдануға болатынын түсінді. Бұл жүйе адамның бетіне қарап, ашу, жақтырмау, жек көру, бақыт, қорқыныш, таң қалу мен мән бермеу секілді. Негізгі жеті эмоционалды реакция негізінде шындықты өтіріктен ажыратуға тырысады. Біз барынша адамның бетін жақыннан түсіріп алуға тырысамыз. Сол кезде бағдарламаға бейнені өңдеу оңайға түседі. Мұндай бейнеден адамның эмоционалды жағдайы жақсы көрінеді. Оның шынайылығы жөнінде қорытынды шығарамыз. Пассивті полиграфты қолданысқа енгізу адам құқығын бұзушылық емес пе деген заңды сауал туындайды. Жоғарыда датчик пен сым мүлдем қарастырылмаған дедік. Мысалы, жұмысқа қабылданып жатқан адамды тексерейін деген мақсатпен оның келісімінсіз таспаға басып алдыңыз делік. Бұл заңға қайшы ғой деген сұраққа Silver Logic Labs компаниясының басшысы мүдірместен жауап берді. Айтуынша, олар адамзатты салиқалы ой айтуға үйретіп, алдау арбауды алдын алмақ ниетте екен. Суға батпайтын дрон. Swell Pro компаниясы ұсынған ұшқышсыз аппараттар ылғалдан қорықпайды. Тіпті тұзды су олар үшін түк емес. Берлинде өткен IFA электроника көрмесінде компания суға батпайтын дронның үшінші буынын таныстырды. Кариб аралдарында саяхаттап жүрген Swell Pro компаниясының басшысына суға батпайтын дрон әзірлеу керек деген ой келеді. Өзі қолданған мұндай аппарат теңізге құлап істен шықты. Содан бірнеше жыл өткен соң Splash Drone 3 ұшу аппараты таныстырылды. Бұл дрондардың үшінші буыны. Балық аулаушылар мен белсенді демалысты қалайтындардың және теңіз пейзажын таспаға басатындардың ақшасы мен жүйке жүйесін сақтап қалатын аппарат. Қымбат дронды суға түсіріп алу кім-кімге болмасын ауыр соққа. Бірақ біздің құралдар судан қорықпайды. Қозғалтқыштар щеткасыз. Теңіз суынан барынша қорғалған. Қолданған соң оны тұщы суда бір шайып алған жөн. Splash Drone 3 4K сапасындағы камерамен жабдықталған. Ұшуды басқаратын жаңартылған контроллер бар. Компания өкілдерінің айтуынша, бұл дрондар балықтың жемін суға жеткізіп береді. Иесі су мотоциклімен асыр салып жүрген уақытта жоғарыдан бейне түсірілім жүргізеді. Және судың бетіндегі құтқару операцияларына қатысады. Соңғы ақпар бойынша судан қорғалған осындай пилотсыз аппараттардың 4-ші буынын жобалау ісі басталып кетті. Бүгінгі осы. Хай-тек бағдарламасын Хабар 24 телеарнасынан тамашалаңыздар. Қаперіңізде болсын. Егер сіз технологиялық стартап негізін салсаңыз, немесе жоғары технологиялық әрі пайдалы жоба жасасаңыз, бізге хат жолдаңыз. Сіз туралы бүкіл ел білетін болады. Келесі де кездескенше.